Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Тіс емханасында көз жұмған 2 жасар Семен Арзамасцевтің қазасын тергеуді арнайы комиссия бақылауға алды. Сондай-ақ аталмыш оқиғаға қатысты Ресей елінде де қылмыстық іс қозғалды. Қорғаныс министрлігінің әскери бөлімшелері мен мекемелерінде жауынгерлік дабыл соғылды. Оқу-жаттығы сценарий бойынша бұл белгі қаламыздағы стратегиялық маңызға ие нысандарға шабуыл жасалғанын хабарлайды. 23-ші қысқы олимпиада ойындарына қатысып елге оралған қарағандылық спортшылар тілшілермен кездесу өткізді. 4 жылдықтың басты бәсекесіне қатысқан жерлестеріміз алған әсерлерімен бөлісіп, төмен нәтиже көрсетулерінің себептері туралы да айтып берді. Тіс емханасында көз жұмған 2 жасар Семен Арзамасцевтің қазасын тергеуді арнайы комиссия бақылауға алды. Естеріңізге сала кетсек, 22 ақпан күні қаламыздағы қымбат жекеменшік медицина мекемесінде дәрігердің анестезия екпесінен кейін бүлдіршіннің жүрегі тоқтаған болатын. Ресейлік азамат Семен Арзамасцев стоматологиялық клиникада емес облыстық медицина орталығының жансақтау бөлімінде қайтыс болған. Бұл жөнінде жекеменшікті емханасының директоры мәлімдеді. Ол балаға екпе салған анестезиолог дәрігерді жоғары дәрежелі маман ретінде сипаттайды. Тіпті бұрын сонды дәл осындай тағы бір іске қатысы барын да білмеген сөзінше. Алайда 2 жыл бұрын 12 жасар қыздың өліміне байланысты қозғалған қылмыстығы әлі аяқталмаған. Врач при трудоустройстве предоставляет все справки. Бұрын осыған ұқсас жағдай болғанын білген жоқпыз. Жұмысқа тұрар кезде қажетті құжаттардың бәрін көрсетіп ұсынды. Ол жерде сотты болмағаны жайындағы анықтамасы да болды. Қарағанды облысы бойынша ең білікті анестезиолог маман болғаннан кейін әрине жұмысқа алдық. Бүгінде тіс емханасының анестезия мен реаниматология бөлімінің жұмысы уақытша тоқтап тұр. Ал екінші рет екпесі өлімге әкеп соқтырған дәрігер қызметінен босатылған көрінеді. Виктория Мартынованың айтуынша, болған жағдайды тек арнайы комиссия ғана бақылауға алады. Барлық шараларды бақылау үшін мамандандырылған арнайы комиссия жұмыс істеуі тиіс деп есептеймін. Ол жерде тәуелсіз сарапшылар да толық дәрігерлік сараптама комиссиясы да жұмыс атқарады. Сол себепті сарапшы ретінде олар өздерінің шешімін шығару керек. Сондай-ақ Ресейдің Омсы қаласының тергеу комиссиясы да Семен Арзамасцевтің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғаған. Тіпті Ресей Федерациясының кодексінде тұтынушылардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігіне қойылатын талаптарға сай келмейтін қызметтерді ұсыну бабына сәйкес тергеу шаралары басталыпты. Ресейлік мамандар қазақстандық әріптестермен бірлесе баланың қайтыс болуының барлық себептерін зерттеуге ниетті. Айжашқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Аймағымызда тауар, азық-түлік және коммуналды қызметтердің бағасы көтерілді. Бұл жағдай қарағандылықтар үшін өзекті мәселе. Облыс әкімінің халықпен есептік кездесуінде Ерлан Қошанов аталмыш факторларға жеке тоқталды. Азық-түлік өнімдерінің құны апта ай сайын жоғарылап келеді. Оны дүкен сауда орындарындағы тауар бағасының өскенінен байқауға болады. Нарық заманда билік органдары бағаны тұрақтандыруға қауқарсыз. Алайда азық-түлік тауарларының бағасын реттеудің түрлі жолдары бар. Сондықтан бар мүмкіндікті тиімді пайдаланамыз дейді облыс әкімі. Біз 35 көкеніс және картоп өндіруші ірі шаруашылық қожалықтарымен қосымша 2,5 мың тоннадан астам тауарларды сақтауға келісімшарт жасастық. Енді олар әр айда арнайы белгіленген бағамен саудаға шығарады. Аймақ басшысы баяндамасында жасыл керуен мен ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өткізіліп жатқанда тілге тиек етті. Ерлан Жақанұлының пікірінше, азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру жолында біраз жұмыстар жасалып жатыр. Өткен жылы біз жасыл керуен шарасын жүзеге асырдық. Келісім шартымен жасыл керуен арқылы оңтүстік өңірлерден арзанға жемшіде көкен салғызып, бағаны тұрақтандыруға ықпал жасаймыз. Оны алдағы жылда жалғастырамыз. Өңірде сауда орындарында азық-түліктің құны көтеріліп қана қойған жоқ. Оған қоса коммуналдық қызметтің де бағасы шарықтап барады деп шағымданды тұрғындар. Буквально недавно случай. Очень подросли цены на коммунальные услуги. Когда получили квитанцию, народ просто ошарашен был. Что вы думаете по этому поводу и как вы это объясните? А вы где живете? В Темиртау. Темиртау? Да.
Вот по Караганде я могу сказать, на 4 и с чем-то процентов, где-то с лишним процентов выросли коммунальные услуги. Вообще-то мы резких скачков в этом году мы не допустили по ценам, по коммунальным услугам. Но они же растут. Да, по коммунальным услугам. Тогда я вот поручаю акиму города Темиртау проверить именно ваши, вот, сколько вы платили. Повышение у нас на холодную воду незначительное, на канализацию есть, но оно небольшое. На общественных слушаниях эти вопросы все были обсуждены, Елар Жиханович. Если цены растут тарифно, это... Егер де баға заңсыз өсіп жатса, біріншіден антимонополиялық орган бар. Осы антимонополиялық орган бағаны реттеп отырады. Әрине, коммуналдық мекемелерде көмір, электр энергиясы кететін түрлі шығындар бар. Антимонополиялық орган коммуналдық бағаны көтерерде халықтық тыңдау өткізеді. Сонда қатысып, өз ойларыңызды айтыңыздар. Жиын барысында Теміртаудағы жылыту қазандығының дұрыс жұмыс атқармағандығы да айтылды. Аймақ басшысының пікірінше, екінші жылу электр орталығына модернизациялық жұмыстар жасалып жатыр. Онда биыл 7 жылыту қазандығын қою жоспарлануда. Сондай-ақ Жезқазған Балқаш қалалары мен Топар кентінде жылу мәселесі оңтайлы шешілді. 2017 жылы Ақташ және Ботақара кентінде жылыту қазандығы салынды. Қарағанды және Абай қалаларында жылу желісіне нұрлы жол бағдарламасы аясында реконструкциялық жұмыстар жүргізілуде. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 2017 жылы Қазақстан жаһандық бәсекелестікте 138 елдің ішінен 57-ші орынға тұрақтады. Оның алдыңғы жылдардағы рейтингте еліміз 42-ші орында болатын. Мамандар көптеген мекемелердің ақпараттары жалған көрсетіліп, халықтың кедейшілікте өмір сүріп жатқанына назар аудармайтынын да жасырмайды. Бұл мәселелер жаһандық бәсекелестікке қабілеттілікті арттыру мақсатында ақпараттық түсіндіру бойынша өткен жиында талқыланды. Әлемдік экономикалық форум аясында әр мемлекеттің бәсекелестікке қабілеттілігі анықталады. Онда экономика, инфрақұрылым, денсаулық, білім сияқты 12 фактор белгіленген. Өткен жылы осы индикаторлар бойынша еліміз бастапқы 42-ші орыннан 57-ші орынға түсіп кетті. Ал кейбір қазақстандық мекемелердің статистикасы нақты деректермен сәйкес келе бермейді. Көбіне нақты дәйектерге жүгінбей, сауалнама арқылы жеке адамдардың пікірі мен индикаторлар анықталғандықтан қателіктер кездеседі, дейді министрлік өкілдері. Министрліктің 21 индикаторының ішінде 2-ақ индикатор тек қана статистикалық мәліметтерінен алынады, қалған 19-ы сауал жауап ретінде. Демек, әркім, әрбір басшы, немесе әрбір кәсіпкер осы анкетаны толтырған кезінде, немесе сұраққа жауап берген кезінде өзінің тек қана жеке басының ойымен, өзінің білімімен ғана сүйене отырып соған жауап береді. Мемлекет органдары еліміздің экономикасы жоғарылап келет дегенмен, халықтың әлеуметтік тұрмысы жалақысы керісінше төмендеп кеткен. Яғни инфляция ескерілмей, тек бір жақты мәліметтер жарияланған. Осындай олқылықтарды жою үшін жаһандық бәсекелестікті арттыру мақсатында Атамекен палатасының бастамасымен ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл жиын мемлекеттік органдардың өздерінің бізге келіп түскен ұсыныстары аясында ұйымдастырылды. Себебі Қазақстанның рейтингісі әлемдік деңгейде түсіп кетті. Менің ойымша кәсіпкерлердің өзекті ұсыныстары ескерілуі тиіс. Сонымен қатар жиын барысында кәсіпкерлер банктердің несиелік пайыздары өте жоғары деп шағымданды. Оған қоса Қарағандыда авиация саласын өркендету мүлдем ескеріліп жатқан жоқ. Сондықтан әуе жолдарында дамыту қажет. Қарағандыдан Шымкент, Маңғыстау, Атырау бағыттарына сұраныс бар. Жаһандық бәсекелестікті анықтауда халықаралық деңгейде рейтинг белгіленген. Онда мемлекеттің экономикасы, технологиялық ерекшелігі, еңбек нарығы, қаржы, тауар сияқты бірнеше фактор бар. Біз сол деңгейден шыға білуіміз қажет. Қарағанды облыстық Нұр Отан филиалының кеңсесінде өткен жиынға түрлі министрлік өкілдері мен облыс басшылары да қатысты. Министрлік өкілдері көтерілген мәселелерді тиісті органдарға жолданатынын атап өтті. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Қорғаныс министрлігінің әскери бөлімшелері мен мекемелерінде жауынгерлік дабыл соғылды. Оқу-жаттығу сценарийі бойынша бұл белгі Жаслан әскери интернаты мен аймақтық қорғаныс басқармасының жинау пунктіне және басқа да стратегиялық маңызды нысандарға шабуыл жасағанын хабарлайды. Аз уақыт ішінде жиналып, қаруларын асынған жауынгерлер лаңкестік әрекеттердің алдын алу мақсатында белгіленген жерге аттанып кетті. Міне осылайша кезекші бөлімшеден хабар алған 31-де 775 әскери бөлімнің жауынгерлері белгіленген жерге келіп бірден іске кірісті. Сарбаздарға берілген тапсырма лаңкестік әрекетті болдырмау. Бұл оқу жаттығуларына Астана өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері мен ішкі істер департаментінің қызметкерлері қатысты. Қарағанды гарнизонында жауынгерлердің қырағылықтарын шынықтыру үшін осындай жаттығулар үнемі өткізіліп тұрады. Были подняты по тревоге, по учебному сигналу. Оқу жаттығу дабылы сарбаздардың оқыс оқиғаға қаншалықты дайын екендігін анықтау мақсатында соғылған болатын. Оқу жаттығу жұмыстары ойдағыдай өтті деп айта аламын. Мұндай шаралар арқылы жауынгерлер өз біліктіліктерін арттырып, көп тәжірибе жинайды. Осындай оқу жаттығулар бізде жиі ұйымдастырылып тұрады. Мұндай шараларды ұйымдастырудағы негізгі мақсат сарбаздардың дайындық деңгейін анықтау, сондай-ақ кез келген оқыс оқиғаға дайын екендіктерін тексеру болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атлант емдеу орталығында гипертония, остеохондроз, артрит, инсульт және басқа да омыртқа ауруларын ешқандай ота жасамай емдейді. Мамандардың пікірінше бұл дерттер Атлант атты алғашқы мойын омыртқасына зақым келгенде пайда болады екен. Бұл медициналық кешенің ерекшелігі елімізде жоқ швейцариялық жаңа заманауи құрал жабдықтармен емдейді. Атлант емдеу кешені 2,5 жылдың ішінде 2000-ға жуық адам қабылдаған. Ешқандай ота жасамай омыртқа ауруларын емдейтін орталықтың келушілерінің басым бөлігі шаһарымыздың кеншілері. Олардың көпшілігі омыртқа бөліктерінің орнынан қозғалуынан және сүйектегі түрлі жарақаттардан зардап шегеді. Анастасия Буторина бірнеше жыл бойы сколиоз ауруынан зардап шегіп келеді. Ол осы орталық туралы естіп келіп, клиниканың көмегіне жүгінгеннен бері дертінен толықтай айыққанын айтып отыр. Тіпті емделуші өзін бірінші ем қабылдағаннан бастап жеңіл әрі жақсы сезінген. Мен сколиоз ауруымен біраз уақыт ауырған болатынмын. Көптеген емханаларға бардым, бірақ көмектеспеді. Кейіннен осы Атлант орталығы туралы естіп, осы жерге келуге бел будым. Әрине келгеніме өкінбеймін. Ауруымнан айығып келе жатқандығым өзіме де байқалады. Дәрігерлерге айтар алғысым шексіз. Омыртқа ауруына шалдыққандардың қазіргі таңда қарасы қалың дейді мамандар. Бұл дертпен алысқан жандардың жағдайы нашарлап, түрлі ауру сырқаулар пайда болып, тіпті өмір сүру жағдайы да ауыр болуы мүмкін. Мұндай сырқаттың түрі жас балаларда да кездесетін көрінеді. Оларды емдеу мәселесі қиын әрі маңызды дейді дәрігерлер. Себебі бірінші мойын омыртқасының қиындықтарына байланысты гиперактивтілік, ұйқының бұзылуы, дене мүшенің дамуы да баяулауы мүмкін. Әрине, аурудың уақытында алдын алу керек. Егерде ол асқынып кетсе, дене мүшелері қақсап, денсаулығыңыз нашарлап, арты ота жасауға алып келеді. Барлық қала тұрғындарын айтарым, омыртқа аурулары мазалап жүрсе, бізге келіп қаралуға шақырамын. Клиникадағы емдеу жұмыстары швейцариялық аппараттың көмегімен жүргізіледі. Мұндай құрал қазіргі таңда республикамызда жалғыз. Осы орталықтағы емдеу жұмыстары үш кезеңде жүзеге асырылады. Аурудың себебін анықтау, оны емдеу және толықтай қосымша тексеру. Ал емдеудің толық курсы 6 айға созылады. Жүргізген сараптама нәтижелеріне қарасақ, 6 айдың ішінде адам аурудан толықтай айығады. Бірақ ол үшін науқас біздің қойған талаптарды уақытында орындап, емді уақытылы алып тұру керек. Егерде сіздер бас омыртқа ауруларынан зардап шексеңіздер, онда бізге келіңіздер. Сіздерге әрдайым көмек көрсетуге дайынбыз.
Атлант медицина орталығы Ерубаев көшесі 28 мекен жайы бойынша орналасқан. Барлық қабылдау жұмыстары 365-000 телефоны бойынша алдынала жазылу арқылы жүргізіледі. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүгін Нүркен Әбдіров атындағы спорт сарайында 23-ші қысқы олимпиада ойындарына қатысқан жерлестерімізбен кездесу өтті. Пхенчхандағы 4 жылдықтың басты бәсекесіне қатысқан қарағандылық Екатерина Айдова, Станислав Палкин және Артем Крикунов тілшілерге өздерін алған әсерлерімен бөлісіп, төмен нәтиже көрсетулерін себептерін түсіндірді. Ұлттық құрама сапын аймағымыздан шақыртылған 3 спортшыда қысқы олимпиада ойындарында конькимен жүгіру жарысына қатысқан болатын. Бұл жолы облысымыздан 3 спортшы ұлттық құрама сапына шақыртылып, 23-ші қысқы олимпиада ойындарында еліміздің намысын қорғаған еді. Бірақ өкінішке орай жерлестеріміз жақсы нәтиже көрсете алған жоқ. Конькимен жүгіру спортында бақ сынаған спортшылар үздік ондыққа да іліне алмады. 4 жылдықтың басты додасындағы сәтсіздіктің себебін жаттықтырушылар былай түсіндірді. Сказать огромное спасибо нашим спортсменам. Ең алдымен спортшыларға алғысымды жеткізгім келеді. Ал жаман нәтиже көрсетті деген сөздермен келіспеймін. Себебі өткен жылдары қысқы олимпиада ойындарына шаһарымыздан бір-ақ спортшы қатысқан еді. Биыл Қарағандыдан 3 спортшы жолдама алды. Мұның өзі жеңіс. 4 жылдықтың басты бәсекесіне қатысқанның өзі жеңіс деп санаймын. Жалпы облысымызда қысқы спорт түрін дамытуға әлі толықтай жағдай жасалмаған. Мәселен, спортшыларымыз үшін арнай дайындалатын орындар жеткіліксіз. 500 мың метрлік конькимен жүгіретін мұз айдындары жоқ. Жерлестеріміз дайындық шараларын басқа қалаларда өткізеді. Бірақ спорт басқармасының өкілдері алдағы уақытта бұл мәселе шешімін табады деп сенім білдірді. Бұдан бөлек баспасөз отырысы аясында спортшылар келген қонақтардың сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар 4 жылдықтың басты бәсекесінде алған әсерлерімен бөлісті. Это была для меня уже третья олимпиада. Әрине, олимпиада деген спортшылардың мерекесі, ол жерге тек мықтылар жиналған. Алған әсерімді сөзбен жеткізе де алмаймын. Ал нәтижеге келетін болсақ, мен өзімнің көрсеткен нәтижеме көңілім толмайды. 3 рет олимпиада ойындарына қатысып, жақсы нәтижеге қол жеткізе алмадым. Бірақ мен бәрі алда деп ойлаймын. Денсаулығым сыр бермесе, 4-ші мәрте олимпиадаға қатысамын. Сол кезде жақсы нәтижеме қуантамын. Шаһарымыздың спортшылары сөз соңында алдағы жоспарлар туралы да айтып өтті. Енді жерлестеріміз ел чемпионатына қатысатын болады. Сөздерінше бұл жарыс спорттық рейтинг бойынша маңызды дода. Ал келген қонақтар сұрақтарына мардымды жауаптар алған соң спортшылармен естелікке суретке түсті. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Қаламызда барлық жас санаттары бойынша өтіп, 2 күнге жалғасқан Киокушинкай карате турнирі өз мәресіне жетті. Кеншілер шаһарының кубогы үшін еліміздің әр аймағынан жиналған 1300-ге жуық спортшы бақ сынасты. Осымен 3-ші мәрте ұйымдастырылған байрақты бәсекеге еліміздің 13 облысынан 1300 жас спортшы қатысты. Олардың арасында 6 жасар жеткіншектермен қатар дүбірлі додаларда олжа салған каратышылар да бар. Қазір Киокушинкай каратамен облысымызда 4000-нан астам жас ұлдар мен қыздар айналысып жүр. Түпкілікті мақсат қара белбеу иегері атану. Мен осы спорт түрін әрі қарай жалғастырғым келеді және қара белбеу иегері атансам деймін. Ол үшін көп еңбек қажет. Содан кейін масутацу айомо сияқты болғым келеді. Жарыста өзін барынша лайықты көрсету үшін көп сағат жаттығу керек. Себебі көп еңбектің арқасында ғана нәтижеге жетесін. Дәл осындай пікірді ұстанатын елордалық Мансұр Ермекбаев. Ол бүгін Астана қаласының намысын қорғамақшы. Каратамен айналысып жүргеніне 4 жылдан астам уақыт өтіпті. Болашақта әлем чемпионы атанып, еліміздің мәртебесін көтеру дейді жас сайып қыран. Менде қазір жасыл белбеу, содан кейін қоңыр, сосын барып қара белбеуге ие боламын. Біздің көп уақытымыз жаттығуға кетеді. Бір-бірімізбен қатты соққы жасаймыз, бірақ ауыр жарақат жасамауға тырысамыз.
Кюкю Синкай жапон тілінен аударғанда ақиқатын шыны деген мағына береді. Және каратының қиында қатал түрлерінің бірі. Алайда бұған қарамастан жыл сайын аталмыш спортпен шұғылданғысы келетін адамдар саны артып келеді. Осыған дәлел бүгінгі кеншілер шахарының кубығына жиналған жас спортшылар деуге болады. Бүкіл қазақстандық Кюкю Синкай карате ұйымының президенті Тәжімұрат Найзабековтың айтуынша, 3 жыл бұрын қатысушылардың саны тек 100-ге жуық болса, бүгінде бұл көрсеткіш 1000-нан асқан. Сондай осы спорт түрін дамытып, жас ұрпақтың қызығушылығын арттыру мақсатын ұйымдастырғанын айтты. Қазақстанда айта кетсек, қазір 25 мыңнан жоғары адам қатысады, қазір айналысып жатыр. Бұл біздің 15 облыста қазір жақсы дамып жатыр. Картамыз осы 97-ші жылы біз осы ұйымды құрғанбыз. 97 жылдан бастап қазір міне осы жылға дейін 25 мыңнан аса адам айналысып жатыр. Біздің алдағы мақсатымыз 50 мыңға 70 мыңға жеткізу. Осы балдарымызды қанша балдарымызды осы даладан ішке қарай тартсақ, залымызға далада жаманшылық болмайды деп ойлаймын. Бұл турнир биылғы жазда шахарымызда өтетін әлем чемпионатына дайындық деуге болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, спортшылардың жаттығу деңгейін біле отырып, шетелді каратышылармен бәсекелестікке дайын болу үшін әлі тер төгу керек. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да оқып тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.